Ассаламағалейкум, армысыздар қазақ елі. Бүгін мен осы балық шаруашылығы жалпы біздің елге қаншалықты пайда келеді, жалпы бұл саланың маңыздылығы қанша, сол жайлы айтқым келіп отыр. Балық шаруашылығы мал шаруашылығымен қатар біздің елде дамуы керек деп есептеймін өз басым. Себебі адам жылына мысалы белгілі бір мөлшерде балық өнімін тұтыну керек. Яғни ол ағзаның сондай сұранысын өтеу керек. Сол кезде адамның организмі бір қалыпта болады. Жалпы балық шаруашылығы, әсіресе қолда өсіру, қазір бүкіл әлем жаппай осыған көшіп жатыр. Және де алдыңғы қатарлы мемлекеттер осы балық шаруашылығына үлкен ден қойып жатыр. Оның себебі неде? Біріншіден, балықты қолдан өсіру арқылы біз табиғи қорды, табиғи популяцияларды сақтай аламыз. Табиғи популяцияны сақтау қалай десеңіздер, қолдан өсіріп, сол өсірген өнімді тұтыну және табиғи аулауды азайту. Егер тек біз табиғи жағдайда балықты аулап қолдан өсірмейтін болсақ, оны қолға алмайтын болсақ, табиғи балық популяциялары өзінің өнімін толтырып үлгере алмайды, восстановление көп болмайды. Және де болған бір үлкен кедергі қазіргі таңда қарқынды балық аулау кәсіптік өзен көлдерде, және де мынау оңтүстік аймақтарда белең алып бара жатқан тоқпен ұру. Осы бір халықтың бір індеті деуге бола ма, әлде бір құлқынның қамы үшін, болашақ ұрпақты ойламау ма екен бұл? Осы бір аулау әдісі өте зиян. Бұл тоқпен ұру барысында мысалы сазан балықтары, мысалы орташа ең ірілері 1 миллионға дейін уылдырық шашады дейтін болсақ, ол бір тоқ денесінен тоқ ұрылғаннан кейін ол сол жылғы өнімі жаппай жойылады деп айтуға болады ішіндегі. Өйткені ол өте нәзік, жалпы кез келген тіршілік иесі ұрпақ берер алдында өте әлсіз болады. Оны өздеріңіз білесіздер. Мал болсын, балық болсын, адам болсын, жануар болсын. Сондықтан осы бір індетті қою керек бізге. Жалпы тақырыпқа оралайық. Балық өсірудің, жалпы балық шаруашылығында балық өсірудің бірнеше түрлері бар. Мен сіздерге соны айта кетейін. Ол қазіргі қарқынды дамып келе жатқан УЗВ, тұйық жүйеде өсіру. Ол жабық зданияның ішінде толық автоматтандырылған бассейндерде, пластик әртүрлі шеңбер, төртбұрыш бассейндерде, пластик бассейндерде балық өсіру. Бұның өнімділігі жоғары болады, бірақ айтарлықтай шығыны да болады. Және көлде, көл тауарлы балық өсіру дейді. Ол табиғи көлдердің базасында балық өсіру. Ескере кететін жайт, көлде балық өсіру үшін негізінде көліңіз кемінде 10-20 гектардан жоғары болса өте керемет. 100 гектар болса, 100 гектардың аралығында болса көліңіз, онда өнім алуға өте жақсы. Және тоғанда ең бірінші осы балық шаруашылығы саласында дамыған бір бағыт балық өсіру саласында тоған шаруашылығы, яғни жасанды тоған көлшіктер жасап, әртүрлі 1 гектар, 2 гектар, 10 гектарға дейін, мысалы 20 гектарға дейін сондай жасанды көлшіктер жасап, бұл да енді едәуір шығын келтіреді басында, бірақ өнім жақсы береді. Жалпы балық өсірген кезде ең бірінші пайдасы, сіз табиғи экожүйені қалпына келтіресіз. Үлкен сауапты іс. Және де
балық өсірем деушілерге шабақ, балық отырғызу материалы дейді, сигалетка дейді. Жаңа балықтың жасын көктемде уылдырықтан шығып, күзде мысалы сентябрь, қыркүйек айларында сигалетка дейді. Және бір жаздық дейді, немесе қазақша. Осындай материалды сатсаңыз болады, және өзіңіз қыстатып тауарлы балық өсірсеңіз болады. Жалпы бұның қай-қайсысы болса да, егер игеріп кетсеңіз, сізді тұрақты түрде өніммен қамтамасыз етіп отырады. Ешқандай қиындық жоқ. Осы саланы мен ойлаймын, мал шаруашылығы секілді бізде жаппай қолға алуымыз керек. Өйткені біз қолға алмасақ, бұны өзге елдер жаппай қолға алады, алып та жатыр. Мысалы, көрші Қырғызстан өзінің географиялық орналасуына байланысты форель балығын таулы өзен салқын суда өмір сүретін албырт тұқымдастарының ішінде форель балығын өсіруді жаппай қолға алып жатыр. Нәтижелер жаман емес. Өзбекстан халқы да сазан, жылы суда өсетін балықтарды өсіруді жаппай қолға алып жатыр. Қазіргі таңда балық өсіруге көптеген жұмыстар, жеңілдіктер қарастырылып жатыр. Бірақ құжаттардың күрделілігінен көптеген шаруалар дер кезінде, немесе қаржылай жағдайының келмеуінен дер кезінде өзінің жұмыстарын, құжаттарын рәсімдей алмай жатыр. Бірақ бұл жалпы балық өсірем дейтін адамдарға, ниеті бар адамдарға кедергі емес деп ойлаймын. Жалпы балық өсірген кезде бұл ерекше қызық процесс, және де жастарды, әсіресе оқушыларды тәжірибе жүзінде сондай шаруашылықтарға көптеп алып бару керек деп өзім есептеймін. Балық өсірудің тағы бір ерекшелігі, сіз табиғи жағдайдан 2 есе, 3 есе қолдан өсірсеңіз өнім ала аласыз. Өйткені табиғи жағдайда жыртқыштар бар дегендей, судың деңгейінің бір қалыпта болмауы дегендей, олардың барлығы уылдырықтың дамуына, дернәсілдердің ары қарай балық болып өсіп кетемін дегенше, әртүрлі жыртқыштардың әсері, судағы жыртқыш балықтар болсын, құстар болсын, кедергі жасайды. Сондықтан қолда өсіріп, әсіресе тәжірибелік түрде қолда өсіруді жаппай қолға алу керек. Кез келген сала ол бірінші әуесқойлық қызығудан пайда болады. Ең бірінші әуесқойлық бағытта өсіріп көрсеңіздер болады. Мысалы, көрші Ресей халқы YouTube желісін болсын, қандай да бір интернет желісін ашып қарасаңыздар, кішкентай өнімін, міне менікі мынандай болды, мынанша өсті, мына кезде ауырды, мынандай ем жасадым деп осындай бүкіл артықшылықтарын, кемшіліктерін желіге жүктеумен әлек. Бұл сол елдің жастарының болсын, студенттері болсын, осы саланы дамытуына үлкен үлес қосады. Бізде осы бағытта, осы балықты дамытайық, білгенімізді ең болмаса айтайық деген ниетпен осы балық өсіру YouTube каналын ашқан болатынбыз.